Екі тойда, бір тойда екі жар жоқ деген. Болмайды. Ерімбет аға, складқа срочно керек болып жатса, су алу керек дейді. Ерімбет аға, складқа. Құдай сақтасын әрген. Бәрекелді. Құдайдың өз жары болсын. Ат тиісіңдер енді. Бураларды қаяқтан тауып келген? Қасымбек. Тамды Шындаулет бар ма? Тамды Шындаулет бар екен. Плюс қой мына жағына. Қолқұдық Тұрман бар ма? Қол көтер. Қолқұдық Елдос. Көтер. Жыңғылды Мұханғали. Мұханғали. Мұханғали ма? Сафрон Айбар. Қолды көтер. Сармайлық Ұлықбек бар ма? Бар, бар Ұлықбек. Хорезмдік Жалол дейді. Бәрекелді. Түркменстандық Аллаш. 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 Балағарақ Нұрсұлтан бар ма? Нұрсұлтан кәне? Ай, сол жоқ ау деймін. Бар екен. Қолын көтер. Кім? Мына бала кім аты? Қазір бардак болып кетеді. Ананы өшіріп тастап болды. Мына кім ортада? Шысына кетір, Нұрсұлтан кәне? Балағарақ Нұрсұлтанды сызамыз ойыннан алтын. Мынаны тұрған Шықпайтын болса қинамаңыздар ей. Болмайды ғой, жетіп кеткен дейді, қатырасыздар ей. Келсе кезін қайтарып жібереміз ғой енді, ол күтіп отыратын уақыт. Иә, келді, келді, келді. Кел, кел. Сөйтейік, иә, сөйтейік. Келді, келді. Келді. Кім ол? Нұрсұлтан ба? Балағарақ Нұрсұлтан ба? Қол көтеріп қойшы, Балағарақ. Қолын көтер, әне бәрекелді. Бар екен, плюс қойып қой. Ал енді мына жерде Бұзабай елді мекенінің тұрғыны Наурыз ағамыздың атынан қазір шалқарда тұрады деп айтайын деп жатырмын ғой енді. Қазір 90-да тұрады. Наурыз ағамыз атынан 100 мың сом бәрекелді. Тойымызға қайтсын деп қоямыз кәнекей. Қошеметтеп қоямыз. Ай, бәрекелді. Наурыз ағамыз атынан 90-нан. Берік, айтсana бала, айтылмай. Пешкеуден Өктам балуан. Шығатындарыңыз білесіздер ғой, жақында тұрыңыздар. Бар екен. Кім ол? Пешкеуден Бахрам балуан. Бар, бұл екі жазып кеткен не бұған? Екі мәрте жазып кеткен ғой. Жыңғылдыдан Ақыл. Ақыл бар ма? Ой, Жыңғылдыдан. Ақыл. Бес. Бес қойшы. Ақыл балуан. Жыңғылдыдан Ақыл балуан бар ма? Тездет шық, тездет. Әлім қожа, дамастың жанына келіп, Пердеш ағам шақырып жатыр, Пердеш ағам. Мынауға баса алып, мынауға.